Хабарымызды жалғастырамыз. Сыбайлас жемқорлықпен күресті қалай тиімдетуге болады? Мәселені қоғамдық ұйым мүшелері, мемлекеттік қызметкерлер мен құқық қорғау органының өкілдері бірігіп талқылады. Толығырақ келесі бейне материалымызда. Сыбайлас жемқорлық бүгінде қоғамдағы өзекті мәселе. Ол белең алып кетсе де елдің дамуына кері әсерін тигізеді. Ұрпақ қазақ мәдени ағарту орталығының төрайымы Гүлбақша Мұсабаева бармақ басты көз қыстылықтың алдын алу үшін жас ұрпақты қазірден дұрыс тәрбиелеу қажет дейді. Чем мы занимаемся? В первую очередь, это пропаганда семейных ценностей. Біздің орталық біріншіден отбасылық құндылықтарды насихаттаумен айналысады. Бүгінде бізге жастармен жұмыс жасау маңызды. Өйткені олар біздің ертеңіміз. Өскелең ұрпақ мансапқа өз күштерімен, адал еңбекпен жету керектігін түсінсе деймін. Жүрегі Қазақстан деп соққан әр азамат еліне адал қызмет етуі керек. Дөңгелек үстел басына өзекті мәселені талқылауға қоғамдық ұйым мүшелері, мемлекеттік қызметкерлер мен құқық қорғау органы мамандары жиналды. Олардың айтуынша мақсат қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениет қалыптастыру. Біздің дініміз ислам бұл нәрсеге қатаң түрде тыйым салады. Қоғамда әр салада осындай парақорлық болатын болса, ол мемлекет ешқашан да өркендемейді. Көптеген зиянды халық шегеді. Сондықтан әр бір адам өзінен бастау керек. Оның ішінде қандай да қызмет істеп жатқан адамдар отан алдында, елін алдындағы өзінің жауапкершілігін сезіну керек. Біздің қоғамда сыбайлас жемқорлыққа орын жоқ. Халықтың күш-жігерін біріктіріп, осы дерттің одан әрі ушықпау үшін барлық амалдарды қолдану арқылы ғана бұл құбылысқа тиімді түрде қарсы тұруға болады. Айгер Мержанова, Рамон Куценко, муниципалдық телеарна.